Жалпы Айдар Төлебаевтың басты қаруларының бірі осы. We have Bilal Ben Mohammed from Team Friends in red shirt. Билал Мухаммед алғашқы айналымда украиналық Константин Шуткодан басын түскен болады. Ал Владимирге келетін болсақ, ресейлік спортшы бірден ширек финалға жолды. Назарларыңызда Владимир Кузьмистый, ресейлік спортшы. Билал Бен Мохаммед бұған дейін күресіп, біраз боз кілемді сезіп алған спортшы бірден қарсыласын гардқа тартып алды. Жалпы дәл осындай позицияда күрескен ыңғайлы бұл спортшыға. Алғашқы 2 минутта ұпай тек қана тейкдаун үшін берілетін ескеретін болсақ, бұл жерде франциялық спортшы не себепті қарсыласын аудармақшы екенін түсініксіз. Бәлкім алдамшы сондай бір әдіс жасап жатқан шығар. Көңілін бір нәрсеге аударып жіберіп, басқа әдіске көшу болу керек мақсаты. Қазір ресейлікке бір ескерту берді, бірақ ресейлік рефериң талабын орындағаннан кейін рефери белгіні 20 секундтан бас тартты. Белгіні көріңіздер, үстелде отырған төрешілерге бұл ескертудің күшін жойғаны жайлы айтқан болатын. Ал Бен Мохаммедті қараңызшы не істеп жатыр. Кәдімгі өрмекші сияқты қарсыластың арқасына өрмелеп шығуға жақын қалды. Қолға ұрту әсін жасай алады ма? Бұл жерден, бұндай позициядан енді шабуылдаудың бірнеше жолы бар, бірақ Кузьмистый әзірше барлығын көріп тұр, еш қиындықсыз қорғануда. Және өте салқынғанды спортшы екен байқасаңыздар. Міне тағы бір ескерту алды. Дәл осы 20 секундтың арасында рефери берген қазір белсенді қимылдай бастамаса, онда бір ескерту алады деген сөз. Владимир барлығы соған келе жатыр. Я бір ескерту берді. Егер тең түсіп жатса, спортшылар дәл осындай ескертулер шешуші рөл атқарады. Ескерту көбірек алған спортшы жеңіліске ұшырайды. Билал Бен Мохаммед сәл ғана жақын қалды Владимир Кузьмистыйдың арқасына шығып кетуге. Өте сауатты қорғанып отыр қазір дәл осы позициядан да. Белін дүзе ұстап Владимир Кузьмистый керемет қорған алды, аяққа ауырту әдісін жасап көреді мекен ресейлік спортшы. Свип жасап қазір, яғни аудару әдісін жасап. Билал қарсыласының үстіне шықпақшы болды. Пай алады ма бұл жерде? Жоқ. Қазір ресейлік қарсыласының аяқтарын айналып өтіп ұстап қалатын болса, онда ұпай еншілейді деген сөз. Сәл ғана жақын қалды қазір үш ұпай еншілеуге.
бірақ дәл осы ашық гардты айналып өту үлкен проблемаға айналып отыр. Ал Билал бен Мұхаммедтің не істеп жатқанын қараңыздар. Қылқындырып әтісіне салды. Кузьмицте барлығын дұрыс істеп отыр, еш қиындықсыз қорған алды. Дзені қойып, сондай классикалық қорғану әдістерінің бірі. Ресейліктің орындауында. Айналып өте алады мекен. Қарсыласының аяқтарын. Ұпай алуға сәл ғана жақын қалды. Қазір соңғы минутта Билал бен Мұхаммедтің аяқтарын айналып өтіп кетсе, онда қорғанысын айналып өтіп кетсе, онда жеңіске жетеді. Арқада жатып өте сауатты күресетін спортшылардың бірі. Жабық гард позициясы. Қарсыласым гардты ұстап алған. Сәл ғана уақыт қалды, және соңғы секундтарды ұпай алуға мүмкіншілік болады ма? Франциялық спортшыда. Я осындай 0-0 есебімен бұл белдесу аяқталатын шығар. Негізгі уақыт. Украиндық Константин Шуткоға қарағанда Владимир Кузьмицте шыны керек тәп-тәуір күресіп шықты. Жаңа бір ескертудің арқасында қазір франциялық спортшы келесі айналымға жолдамалы отыр. Және бұған Владимирдің өзі кінә. Былайша айтқанда сәл белсендіріп күресу керек. Билал бен Мұхаммед осылайша екінші белдесуін төрешілердің шешімімен жеңіп келесі айналымға жолдамалы отыр. Келесі айналым бұл жартылай финал. Жартылай финал белдесулер біз ертең көреміз. Ал ертең жартылай финалда Билалға қарсы кім күреседі, дәл қазір білетін боламыз. Түркиялық Бегит Ханай мен Азамбек Шамшиев дәл осы француз спортшының қарсыласын алмайтын болады. Ең қызықты деген сәттер.